Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермендер, біз өздеріңізбен әдеттегідей сәрсенбінің кешінде тікелей эфирде өтетін ашық әңгіме хабарында жүздесіп отырмыз. Бүгін біз студиямызда арнайы экономикалық аймақтағы алып өндірістер жайында ой қозғамақпыз. Студиямыздың қонағы Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Әмірбек Бекбасарұлы Төлегенов. Саламатсыз. Әмірбек Бекбасарұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдыменен арнайы экономикалық аймақ қатысушыларына қойылатын талап және өндірісті орналастырудың негізгі басымдықтарын айтып өтсеңіз. Негізінде арнайы экономикалық аймақ өзіңізге мәлім, елбасының жарлығымен 2003 жылы 1 қаңтардан бастап қызмет жасап жатыр біздің Маңғыстау төңірегінде. Бастапқы мерзімінде біздің жер мөлшеріміз 227 гектарды құраған. 4 жоба сол кезде жоспарланған. Бұл жаңа солтүстік бағытта біздің теңіз портымыздың дамуы. Сосын елбасының өзінің шақыруымен сингапурлық компания Кэппл, сосын жаңа Ұлыбритания мен Индияға байланысты жаңа ArcelorMittal деген компания, сосын қазақстандық бір компания. Осы жобалардың бәрі сол 2007 жылы іске қосылып, содан кейін 2008 жылы 28 қарашада біздің жеріміз 2000 гектарға дейін ұлғайды. Енді негізгі қойылатын талаптар біздің қатысушыларға айтып кететін болсақ, біріншіден енді жаңа жобамыз елбасының сол жаңа айтылған жарлығына шығатын өнімдер соған сәйкес болу керек. Ол жаңа жарлықпен белгіленген. Екіншісі, сол қаражат толықтай дәлелденуі керек, көрсетіліп, соған осы жобаны іске асыруға қаражат толықтай жеткілікті болу керек. Сосын енді тағы енді тиісті жаңа заңға сәйкес ген план дейміз, жаңа тиісті жобалық сметалық құжаттар, солардың бәрін жинақтап негізінен қойылатын талаптар осы. Сосын енді келісім шартқа отырып, бұлар арнайы экономикалық аймақтың қатысушы болып белгіленгеннен кейін біз бұларменен жұмыстық бағдарлама дейміз, сол жұмыстық бағдарлама бойынша соларына жұмысын талап етеміз. Егер де сол жұмыстық бағдарламаның жоспары ғой, сол жоспар бойынша егер кейбір жерлерде кешігулер болып жатса, я орындалмай жатса, онда заң бойынша біздер олармен арғырта жұмыс жалғастыруды тоқтатуға дейін барамыз. Осы орайда мына 2003 жылы ашылған осы арнайы экономикалық аймақ турасында дайындалған арнайы бейнесюжетке назар аударсақ. Ақтау теңіз порты еркін экономикалық аймағы 2000 гектар жерді алып жатыр. 7 субъективті аумаққа бөлінген. Үшіншісінде инфрақұрылым мен темір жол желісі толық жасақталған. Мұнда кәсібін ашқандар жер, кеден және баж салығы төлемдерінен босатылады. Әрі 10 жылға жалға беру ақысын төлемейді. Осындай мүмкіндіктен болар қазір мұнда 5 іргелі кәсіпорынның жұмысы жанданған. Солардың бірі Ақтау полимер зауыты. Өндіріс ошағы су, жылу, газ, кәріз жүйесіне қажетті құбырлардың 130 түрін шығарады. Суды жақсы сақтайды, тұтынушыға дейін ысырап болмайды, тұтынушыға мол бөлімде жеткізіледі. Сосын жерде жаңағындай авариялық жағдай болғанда дәл 1 метрге дейін ауытқушылықпен дәл көрсете алады жарылған жерлерін. Мұнда 45 адам жұмыс істейді. Негізгі қызметті техника атқарады. Шикізат Сауд Арабиясынан әкелінген. Сапасы жоғары өнімге сұраныс та көп. Құбырлар бізде әртүрлі диаметрлермен шығарады. 75 мм-ден бастап 800 мм-ге дейін шығарамыз. Әртүрлі қысымға байланысты. Ай сайын 15-20 км-дегі құбырларды шығарып жатырмыз. Жаңағы диаметрге байланысты. Үш жылдан бері жеңілдіктің барлық түрі жасалған кәсіпорынның өрісі кеңейіп, өнімдері облысты қамтып қана қоймай, Қарағанды мен Петропавлға да жеткізіліп жатыр. Құрылыстың соңғы аяқталуға жақындап қалды. Соңғы жұмыс жүргізіп жатырмыз. 4 дорожка істелінген, 4 жолақ. Онда бағана күндегі плита перекрытия, жабын плиталары, регелдер, баспалдақтар, колонналар құюға арналған, темір-бетон бұйымдарын шығаруға арналған кәсіпорын бұл. Зауыт құрылысына 100 адам тартылған. Кәсіпорын іске қосылған соң тағы осыншама маман тұрақты жұмыс орнына ие болады. Құрал жабдық Ресей мен Беларусьтен әкелінеді, ал шикізат толықтай жергілікті өнім. Бұл аймақта отандық кәсіпкерлермен қатар инвесторларға да тең жағдай жасалған. Біздің аймаққа 34 компания тіркеліп үлгерді. 5-еуі қызмет етіп жатыр. Тағы 5-еуі жаңа жылға дейін ашылады. Ал 2015 жылы 5 зауыт пайдаға беріледі.
Испандық және оңтүстік Кореяның компаниялары 4000 адамды жұмыспен қамтитын ауқымды кәсіпорын ашқысы келеді. Аймақтың болашағы зор. Қазірдің өзінде Әзірбайжан, Италия, Норвегия және Қытай инвесторлары кәсібін бастауға мүдделі. Әмірбек Бекбасарұлы, бұл енді осы арнайы экономикалық аймақтағы бір-екі зауыттың өрегінде ғана әңгіме қозғадық. Жалпы Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында бүгінде 30 қатысушы тіркелген екен. Осы тіркелушілермен өнім мен инвестиция көлеміне толығырақ тоқталып өтсеңіз. Жалпы енді қатысушылардың саны біздерде жиі өзгеріп тұрады. Біріншіден бұл қатысушылардың саны жаңа сөзім басында айтып кеттім, әңгімеміздің басында. Жаңа біздің 2008 жылы 28 қарашадан бастап, біздің жеріміз 2000 гектарға дейін ұлғайған. Кезінде осы жерді елбасы сол ұлғайтатын кезде, біздің ақтаулық өндірістік зонада орналасқан ғой біздің жерлеріміз. Сол жердегі бос жерлерді сол 2000 гектарға дейін ұлғайту үшін сол бос жерлердің бәрін бізге берді. Әрине, сондықтан біздің басқа арнайы экономикалық аймақтардан ерекшелігіміз, біздің жеріміздің әр былай қарағанда участоктер, зона деп айтамыз, аймақтарымыз 15 километр диаметрінде орналасқан. Әр жер бөлшек-бөлшек, бос жерлер өндірістік промзонадан. Сондықтан енді сол 2009-дан бастап заңға сәйкес үкімет негізі сол аймақтарды инфрақұрылыммен жабдықтау керек. Соған қаражат бөлінді. Сол бірінші инфрақұрылыммен біткен зонамыз бұл жаңа үшінші су аймақ дейміз. Сол бітіп, қазір сол жерде 16, былай қарағанда 16 өндіріс ашылуға жақын, сол жақта құрылыстар жүріп жатыр. Биылғы жылға жалпы 2014 жылы бірінші су аймақтың сол инженерлік инфрақұрылымдары бітеді. Жоспарда сосын 2004 сөйтіп бағытталады. Соған байланысты біздің мына жеріміздің инфрақұрылымын жабдықтарған жерлеріміз көбейген сайын біздің қатысушыларымыз да көбейеді. Сосын жаңа айтқан сөзімде кейбіреулері қысқартылып шығарылады жаңағы жұмыстық жоспарлар жасамас. Сондықтан бұл сан әрине өзгеріп тұрады және көбею жағына өзгеріп тұрады. Енді былай келген инвестицияны есептесек, бүгінгі таңда біздерде мына тіркелген 30 компанияның және жұмыс жасап отырған негізінен біздер жұмыс жасап отырған компаниялар, сосын құрылысын салып отырған компаниялардың инвестицияларын есептейміз, нақты шын ақша түсірілген. Бүгінгі таңда бұл инвестицияның жобасы 29 миллиард теңгені құрайды. Шығарылған өнімдеріміз 223 миллиардтан асып кетті. Сосын мыңға жуық қазір жұмыс орны ашылды бүгінгі таңда. Қысқаша айтқанда осылай енді біз. Алғаш телекөрінмеміз байланысты екен. Мен сұрағым жаңағы Төлегенов мырзаға. Жаңағы солтүстік порт деп жатыр ғой. Сол порт қай уақытта дайын болады? Бастай ма енді причалдарын, сывайларын сол? Ана Иранның мен жаңағы Әзірбайжанның осы бағытқа жіберетін порттарының жүктері дайын дейді. Сол қалай екен соны сұрақ қойып отырғаным ғой. Қашан болады сол солтүстік порт? Солтүстік порттың мәселесі. Рахмет сауалыңызға. Жалпы біздерде жаңағы негізі теңіз портымыз қазіргі таңда да уже жұмысын жасап тұр. Жер көлемі бізде болғанмен бұлардың өздерінің үкіметтен басқа да қаралған жеңілдіктері бар салыққа байланысты. Сондықтан бұлар бізге пока кіріп отырған жоқ, жері бізде бірақ. Жаңа солтүстік порт жөнінде қазір сол ана солтүстік бағытта портымыздың дамытуы бойынша біздер жерді сол бөлік бөліп алып сол теңіз портынан бөлек мекеме құрылды. Негізгі құрылтайшысы ұлттық компания Қазақстан темір жолы. Жалпы бұл 2016 жылға дейін жоба іске бітеді. Қазір құрылысы қарқын жүріп жатыр. Ол жерде жоспарланып отырған мына астық терминалдары болады. Сосын құрғақ жүк тасымалдау терминалдары болады. Негізінен сол осы Әзірбайжан, Иран, сосын осы Каспий өңіріндегі мемлекеттермен қарым-қатынас жасау үшін сол тасымалдау, соны қабылдау, жіберуге байланысты құрылады. Бұл 2016 жылы толықтай жүзеге асады. Уже құрылыстар жүріп жатыр. Жобаның негізі ұзаққа мерзімі сол 2 жыл деп есептеп отырмыз. Биыл басталды. Арнайы экономикалық аймақта орналасқан мына Қазақстандағы болат құбырларын шығару және полиэтилен құбырларын шығаратын зауыттарға арнайы тоқталып өтсек, жалпы сұраныс қалай?
Жалпы енді бұлар біздерде қазіргі жұмыс жасап тұрған мекеме, біреу жаңа мына бейне көрмеде көрдіңіз, бұл жаңа Ақтау полимер деген, бұл 2011 жылы іске қосылды, 2012 жылы жылдың басынан бастап жұмыстарын жасақтап жатыр. Негізінен бұлар жаңа су құбырын газ тасымалдау құбырларына арналған полиэтилендік трубалар. Қазіргі таңда осы өзіміздің облысымызды толықтай қамтып отыр. Мына қалада өзіңізді байқаған шығарсыздар. Толықтай осы құбырлардың ауыстырулары осы мекеменің де үлесі бар. Біздерде жаңа салынған мекемелерге екінші біздің өзіміздің енді үкімет тарапынан, мына облыстық әкімшілік тарапынан талабымыз сол мекемелерді шама келгенше жұмыспен қамту ғой енді. Сол өнімін өткізу, сол жаңа адамдардың жұмыстарын, табыстары сол нақты уақытта тұрақты болу үшін жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі таңда барлық былай қуатына қарағанда мына Ақтау полимері қазір бір салада сол полиэтилен трубасы шығаратын саласында где-то 50-60% қазір не істеп тұр. Сұранысты қанағаттандырады. Сұранысты қанағаттандырады. Сосын жаңа екінші жобамыз бұл жаңа ArcelorMittal деген компания, бұл жаңа темір труба құбырларын шығарады. Сол бұл жобамыз бойынша енді әрине үлкен диаметрдегі трубалар. Бұлар негізінен магистральдық бағыттарға айналған. Мына мұнайшыларымыздың талабына сәл сәйкес келмейді. Негізі біздерде мұнай саласында 300-ке дейінгі сол трубалар пайдаланатын, качалка, буровойлардың айналасында. Бірақ енді соның өзінде де қазір бұл мекеме 30%-ға дейін қамтамасыз етіліп тұр. Мына үлкен магистральдық мына қаланың ішінде салынып отырған мына жылуға байланысты ана СУПС 4 деп қазір салынып отырған сол жаққа көптеген жұмыстарын істедік. Сосын енді облыс әкімшінің қолдауыменен мына өзенде де үлкен жұмыстар, сол өзен мұнайгазға байланысты қызметтер жасақтап жатыр. Келесі жылы енді біз сол бірінші субаймақтың темір жолын қоссақ, бұлар негізінен сол теңіз шеврелді үлкен сұраныстар бар. Бұлар сол ана трубалардың шығаруынан басқа іштік изоляцияларын жасайды. Сол изоляциясына үлкен заказ болып тұр. Соған байланысты да қазір сосын үлкен үмітіміз бар. Өнімдері көп. Өнімге сұраныстар келесі жылдар үлкен болатын шығар деп. Шикізат қайдан? Шикізат енді негізінен жаңағы Ақтау полимер жөнінде нақты айтатын болсақ, бұлар жаңағы Сауд Арабиясынан алады. Жалпы бұлар қарап полиэтилен дейміз, трубаны. Негізі шикізатқа екі түрлі шикізат бар. Біреу ақ полиэтилен, біреу қара полиэтилен. Негізгі мына санитарлық нормаға сай, біздің Қазақстанның талабына сай, негізі осы су тасымалдайтын трубалардың бәрі полиэтилені. Сол қара полиэтилен жасақталыну керек. Бізде жақын маңайда қазір енді Сауд Арабиясы былай қарағанда тиімділірақ болып тұр. Негізінде Еуропада, Австрияда шығарылады, Россияда, Уфада шығарылады, бұның жаңа шикізаттары, бірақ Уфанікі сапасы нашарлау. Соған байланысты сол Сауд Арабиясын тоқтадық. Және бұл жерде айтып кету керек, біздің жаңа мына арнайы экономикалық аймақтың транспорттық логистикасына да сай деп есептейміз. Ертең мына Иран жолы қосылса, ар жағында Персияға шығамыз, сол Сауд Арабиясына сол теңізбен, темір жолмен тасымалдасақ, онда жұмысымыз жаңа бағасы тағы да түседі деп есептейміз жаңа шикізаттың негізінен. Қанша жылға келісім жасап отырсыздар? Бұлар енді негізі сұранысқа байланысты, бұларда қазіргі таңда жылдың аяғына дейін контракттар бар. Ол дейтін ақшасы төленсе, ол тек жыл сайын тек ары қарата ұлғая береді. Бұл жағынан мәселе туындамайды дейсіз? Жоқ, ол шикізат жөнінде ондай ешқандай не болмайды. Енді кезекті мынау 2015-2017 жылдары жалпы құны 375 миллиард теңге болатын 14 жоба пайдалануға берілмек екен, жалпы жоспарда бар. Осы жөнінде де кеңірек айтып өтсеңіз. Негізінен жалпы қазіргі мына жаңа айтылғандай 30 қатысушымыз деп айтып отырмық қой, сол 30 қатысушының ішінде былай қарағанда біздерде қазір бүкіл дүние жүзі бар деп есептеуге болады. Біздерде қазір сингапурлық компания бар, біздерде Францияның компаниясы бар, біздерде 2-3 итальян компаниясы тіркеліп жатыр. Қазір біреу тіркелді, тағы екеуі сол құжаттарын тапсырып жатыр біздің талаптарымызға сай. Әзербайжанның компаниясы
біздерге келіп атыр. Екі компаниясы бұйырса соң біреуі, үшеуді келесі жылы сол жобалар іске асады деп отырмыз. Осында енді негізінде былай айтқанда, өткенде облыс әкімі менен осы бағдарламаны біздің арнайы экономикалық аймақтың ары қарата мына инфрақұрылымдар салынуына байланысты, осы сұранысқа байланысты жұрттың осы бізге қызығушылық білдіруіне байланысты негізінде төрт бағытты белгілегенбіз. Бұл енді қанша дегенмен өздеріңіз білесіздер, біздің өңір мұнаймен күн көріп отыр, мұнай шығарумен. Сондықтан бірінші бағыт сол мұнайға байланысты сол сервистік жұмыстарды ұйымдастыру. Бұл насостар, сол жаңа мұнай шығаратын жаңа құрал жабдықтарды, қажетті құрал жабдықтарды сол осы жерден бізден шығаруға. Бұл бірінші бағытымыз. Негізінен сол мекемелер осыған сай болу керек. Екінші бағытымыз біздерде сол нефтехимия. То есть мына шыққан мұнайымызды ары қарата осы жерден содан өнім алу, ары қарата дамыту. Өткенде сол елбасы осыған үлкен қолдау көрсетті. Соның нәтижесінде былай айтқанда біздерде қазір Каспий битум мекемесі ашылды. Бұл арнайы экономикалық аймаққа кірмегенменен сол Каспий битумның шыққан өнімін ары қарата біздер НДС дейміз ғой, сол НДС-тің құнын көбейту үшін соны битумның ары қарата өндіру жағын жұмыстанып жатыр. Сосын енді үшінші бағыт енді құрылыс индустриясын дамыту. Осы құрылыс индустриясына байланысты енді қарқынды жүріп отырғанын өзіңіз байқап отырсыз. Үйлер салынып жатыр, балабақшалар, мектептер. Соның бағаларының түсіру бағытында осы арнайы экономикалық аймақта ашылса, біздер осы орта жобамен есептеп отырмыз. Шыққан өнім мына біздің берілген салықтан жеңілдіктерге байланысты 15-20%-ға дейін жаңа шығатын өнім арзансы керек. Тиімді дейсіз. Шикізат сырттан келетін болса да. Бірақ енді бізде шикізат негізінен енді мына құрылыс индустриясында былай айтқанда цемент зауытымыз кеше Шетпеде ашылды. Сол өнімді де былай қарағанда сол өндіру осы жерден біздің арнайы экономикалық аймақтан. Соған байланысты осы енді төртінші бағыт бұл жаңа айтылатын транспорт пен логистика. Бұл жаңағы сұрақта да айтып кетті ғой, бұл жерде жаңағы складтар, қоймалар ашу. Соған байланысты сол ана келген теңізбен келген бола ма, темір жолмен келген былай қараған жүктерді сол жерде сақтау, сосын ары қарата басқа жаққа жіберу. Жалпы жаңағы өзіңіз айтып өткен мына құрылыс мәселесінде тұрғын үй құрылыс комбинатын қашан іске қосасыздар? Бұйырса сол биылғы қосылатын жобалардың ішінде сол құрылыс индустриялық комбинат деп атады негізінде біздерде. Бұл жобаны бұйырса осы 5-6 күндері сол сіздерді шақырамын, сол ашылуы болады. Бұл зауыт сол облыс әкімінің тікелей қолдауымен басталған жоба. Ар жағындағы келген инвесторлар жергілікті азаматтар. 7 ай ішінде осы жобаны іске асырды. Бұйырса сол 28-де сол тұсаукесері болады. Негізінде бұл жоба үш этаптан тұрады. Бірінші этапы бұлардың қазір жаңа айтылғандай сол жаңағы плиталар шығарады, сосын жаңағы стеновый панель дейміз. Біздер жаңағы осы стеновый панельдер менен сол жаңа фундаментный блоктар, ригельдер, колонна бәрі осы жерден шығатын болса, сол үйдің құны да, салынатын мектептерде ертең сол балабақшаларды да жалпы үкіметтен сондай арнайы институттарға талап бар. Сол жалпы осы панельный құрылысты қайталап, баяғы біздің Ақтау осындай панельный құрылыспен салынған, осыған қайтадан көшуге. Ол жаңа біріншіден құрылыстың мерзім уақытын азайтады, екіншіден сол бағасын төмендетеді деп есептейміз. Мына телекөрерменіміздің сауалы бар екен, тыңдап алайық. Қостыңыз ба? Тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Алло. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Иә, саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба? Мен сізге бір сұрақ қояйын деп едім, өзіңізден звондап тұр едім ғой. Балам жас маман, биыл техникум бітіріп еді, соған қандай жұмыстар болады екен деп сұрастырып отыр едім ғой. Қандай техникум бітірді? Мына мұнай техникум бітірді, техник механик па. Соған енді балама жұмыс болмай отыр қазір да, әр жерден жұмыс сұрастырып отырмын. Өзім жалғызбасты анамын да.
Сосын қандай көмек болар екен деп тікелей эфирге шығып отқаным ғой, ашыған кемеге, да? Рахмет, рахмет сауалыңызға. Енді қазірге 1000 жұмысшымыз бар дедіңіз. Болашақта енді 14 ірі жобалар болатын болса, әрине ауқымы кеңейеді. 7000-ға дейін көбейді деп ойдасыз. Иә, жалпы 7000-ға дейін көбейді дейміз сол жобалар бойынша. Енді бұл жерде бір айтып кететін мәлімет, бұл енді әсіресе мына өзенге байланысты, Жетібай елді мекеніне байланысты. Шындық керек, ашылған өндірісте мұнайдың ұлғайғанымен қазір бағасына байланысты, ол бәрі нарыққа байланысты. Сондықтан енді қазір облыс әкімі қазіргі біздің жерде ашылып отырған жаңа өндірістерге де, басқа жерге де қазір арнайы жергілікті бағдарлама жасақталынды. Жалпы аудан қаланың өзіндік жобалар жоспары болады. Жоқ, бұл именно осы облысқа байланысты. Жалпы мына өзеннің жастарын, Жетібайдың жастарын сол жергілікті жатақханалармен қамтамасыз етіп, сосын осы қалада арнайы экономикалық аймақта болама, басқа өндірісте болама, сол осы жақтан сол қатынап жұмыс жасауды сол талап етіп отыр. Мына құрылыс индустриалды комбинатымызда сол облыстық, бұл енді негізінен тікелей сол жұмыссыздық орталығына тіркеліп, сол ана өздерінің сол қаланың әкімінің ұсынысымен негізінде неге қаралу керек, осы бағдарлама кіргізу керек осы жастарды. Мысалы, құрылыс индустриялық комбинаты бұлай қарағанда біз үлгі қылып көрсетеміз. Ертең сол ашылғанда да сол жерде жатақханада жасақтап қойғанбыз. Сол ана өзен, Жетібай, сол тұлардың жастарын сол осы жерге тартуға. Бұл енді осы облыс әкімінің сол талабыменен істелінген заттар. Жалпы тұрғын үй комбинаты оның іске қосылуына көптеген үміт артып отырмыз ғой. Негізінде осы жоба іске асқанда баспананың сапасы да қанша жоғарылайды, болмаса бағасы арзандайды деген үміттеміз. Иә, енді әрине бұл жерде сол панельный құрылыс болғаннан кейін, сосын және бұл өнімдердің бәрі біздің мына салықтық жеңілдіктерді пайдаланғаннан кейін, жаңа сөзім басында айтып кеттім, мен 15-20%-ға дейін төмендейді деп. Бұл тек жаңа іштен құрастырылатын өнімдер ғой. Ал енді салынғанда да сондай пайызға дейін төмендеу керек деп біздер сол талап етіп отырық. Енді жалпы соған дейін келетін шығармыз деп есептеп отырық. Бұл жобаны іске асырушылар кім? Бұны сол даршанда сол жаңа құрылыс индустриялық комбинат деп сол мекеме тіркелді. Құрылтайшысы сол жергілікті сол азаматтар, енді оны кәсіпкерлер, осы маңғыстаудың жігіттері. Жалпы мына Евразиялық экономикалық кеңес құрылғалы қандай өзгеріс бар сізде? Жалпы енді Евразиялық экономикалық кеңес құрылғалы біздерге негізінде сонда мамыр айынан бастап осы шартқа қол қойылды ғой. Біздің Қазақстан сол үш мемлекеттің ішінде осыған байланысты біздерге көптеген шетелдік, алыс шетелдік компаниялар көп қызығушылық көрсетеді. Францияныкі бар, Испанияныкі бар, жаңа айтылып отырған сол қазір бұлардың бәрі де сол 30 жобаның ішінде. Бұлардың бәрі де ар жағында, былай айтқанда біздің Қазақстанның рыногы дейміз, оны Қазақстанның рыногы өте кішкентай. 15 миллион халқымыз бар, сұранысымызда ол дейтін енді бір жыл, екі жылда ондай үлкен өндірістер толтырады біздің Қазақстанның. Сұранысын толтырады. Сондықтан негізінен мына Ресейге, Орталық Азияға байланысты, сосын енді мына теңізді пайдаланып Закавказия, Иранға байланысты мемлекеттерге бағытталып көптеген компаниялар келіп жатыр. Ар жағында мына Евразиялық кеңеске кіргелі біздерде жаңа кедендікте жеңілдіктер болады. Сосын Қазақстанның өнімдері Ресейге тікелей өте беруге болады. Бұл жерде жаңа айтып кетсек, оңтүстіктен мына Ресейге Евросоюздың қойылып отырған талаптарына байланысты көптеген мына шетелдік компаниялар Қазақстан арқылы қайттан сол санкциядан айналып сол шыққысы келеді. Ондай да жаңағы, бірақ мекеме біздердің талабымыз сол Қазақстандық болу керек, өнім Қазақстанның толық шығу керек деген талаппенен сол жұмыс жасап жатыр. Иә, негізгі талап сол. Негізгі талап сол. Жалпы арнайы экономикалық аймаққа мына инвестиция тарту мәселесі қазір. Енді бұл жерде біздер енді көп жұмыс жасап жатырық деп есептеймін. Әрине көп мәселе енді жарнамаға байланысты, қаражатқа байланысты болады ғой. Бірақ енді соған қарамастан біздер шама келгенше бүкіл мына Қазақстанда өтіп отырған форумдардан қалыспай сол біздің мекемеміз насихаттап
соған қатысуға тырысамыз. Екіншіден, біздің ұлттық компания бар, Казнекс Инвест деген, осы арнайы экономикалық аймақтарға байланысты шетелдерде мына елшіліктер арқылы насихаттау. Солармен біздер келісім шартқа отырып, соларға да біздер өзіміздің тиісті сол жарнама құжаттарымызды беріп қойғанбыз. Сосын енді осы біздің жұмысымызға үлкен көмек көрсетіп отырған мына облыс әкімшілігінің өзі. Бұл жерде жаңа облыс әкімінің өзінің тапсырысыменен көптеген мына шетелдік консультанттар жаңа Тони Блэрдің офисіне дейін осында шақырылып, солардың былай қарағанда ұсыныстар менен әрине олардың енді былай қарағанда біздің тәжірибемізге қарағанда тәжірибелері жоғары, көп зат солардан үйреніп отырық. Сосын мысалы айтып кетсек, Бакуде сол родшоу дейміз, сол жаңа мекемелерді облыс әкімінің өзі бастап Әзербайжан республикасына барып, біздің облысымыздың төңірегімен жасап отырған мекемелермен таныстырғанбыз. Соның нәтижесінде қазірдің өзінде сразу былай айтқанда соның тек нәтижесі екі компания бізге келіп тіркеліп жұмысын бастап кетті. Бұйырса екеуі де келесі жылы бітеді. Өткенде сол Сеулға барып келдік. Ол жерде де сол нәтиженің арқасында қазір көптеген 6-7 компания қазір қызығушылық тапсырып отыр, келіссөздер жасап отыр. Қазірдің өзінде бір компания уже тіркеліп сол южнокорейский жұмыстарын бастауға дайындалып отыр. Сол жерін рәсімдеу, енді оның бәрі де уақыт керек. Сосын жаңа жобаларын біздің Қазақстанның талабына сай жасақтау. Сол жұмыстармен ол жерде де үлкен жоба іске қосылады деп отыр. Тағы бір телекөрерменіміз бар екен. Сауалмен тыңдап отырмыз. Өзің айта берейін бе? Қайырлы кеш, айта беріңіз. Қайырлы кеш, саламатсыз ба? Менде мынандай сұрақ бар еді. Біздің осы мына салынайын деп жатырған құрылыс комбинатының ішінде сылақшылар тобы болады ма? Егер сылақшылар тобы болатын болса, мына жеке үй салып атқан халық сол сылақшыларды барып жалдап алуымызға бола ма? Біз қазір үй салып отырмыз, бірақ сылақшылар таба алмай жүрміз, малярларды. Рахмет сауалыңызға. Рахмет. Маман мәселесі ғой, қайда да. Бұл жерде енді құрылыс комбинат деген бұл былай айтқанда өндіріс, ол бір және біздің арнайы экономикалық аймақтың талабы, біздер былай қарағанда атын өзі айтып тұр арнайы деп. Бұл жерде тіркелген мекемелер біздің мына шекарамыздан тыс жерде жұмыс жасауға болмайды, жері болмау керек, сондықтан таза мекеме болып тіркелетінде сол. Сосын бұл негізінен өнім шығарады. Бұл жерде былай айтқанда сол механиктер, жауапкершілігі шектеулі серіктестік дейміз, және ол жердегі жаңа мекемелердің ішінде жасап отырған адамдар да бұлар да мамандар. Бұл жерде жаңа құрылыс мамандары, механиктер, негізінен енді бұның бәрі автомат құрал жабдықтармен шығарылатын зат, адамның қолымен емес. Сондықтан да бұл жерде біздер құрылыс салмаймыз, біздер тек өнім шығарамыз. Сол өнімді сосын мына жергілікті мекемелер, құрылыс мекемелер соны пайдаланып, сол құрастырумен айналысады. Жалпы мамандар мәселесінде әр өндірістің басшысы өзі айналысады. Бұл жерде негізінде біздер енді үкіметтің тарапынан уәкілетті мекеме болғасын, басқарушы мекеме болғасын, мына келген тіркелген компаниялардың бәрінен біздер қандай мамандықтар керек екенін, тиісті құжаттар, бір талабымыздың сол, біреуі сол. Сол тиісті құжаттар бойынша мамандықтарды біздер Ақтау қаласының жаңағы жұмыссыздық орталығыменен, біздің қасымызда жаңа мұнайлы ауданының сол жұмыссыздық орталығымен, сосын жаңа облыстық жұмыссыздық орталығына осы мәліметтерді жіберіп отырамыз. Осындай мамандықтар біздерге мынандай мезгілде керек деп. Сол жаңа алдында айтқан облыс әкімінің осы жұмыспен қамту бағдарламасы бұл жаңадан жасақталған және бүкіл өңірдегі азаматтарды қай жақта болса да сол жұмыспен қамту бағытындағы жасалынған бағдарлама болғандықтан осы талаптарға сай қазір мекемелерге сол біз ұсыныс береміз, сол жергілікті әкімшілік арқылы. Сол ұсынысқа сай, олар сол жұмыс мамандарды өздері оқытатыны бар, керек болса
үкметтен де қаражат қаралып отыр. Ол да оқытып отыр. Осы арттыру жөнінде, осы мамандар даярлау жөнінде. Қандай мүмкіндік туады деп айта аласыз? Кеңейген жағдайда. Кеңейген. Жобаларыңыз іске асқан жағдайда. Жалпы мен ойлаймын, былай айтқанда енді бір 4 жыл 5 жылдан кейін бұл жерге ертең адам жат таба алмай қалатынымыз мүмкін. Сырттан адам алып келуіміз мүмкін деп есептеймін. Неге десеңіз, шындық керек. Қазіргі біздің мамандардың бәрінің осы енді ар жағында ата-аналарға да дұрыс көңіл аудару керек шығар, балдардың бітіруіне байланысты. Мұнай мамандығын ұмтылады да, содан кейін ол мұнайдың адамдарды жер қойнауын шығарып отырған мұнайдың бәрі де белгілі шектеулі. Ол мысалы 200 адам ол жерде жұмыс жасап жатса, ол 200 адамның көп болса жылына бір адам, екі адам пенсияға кетер, я басқа жағдаймен кетер. Ол жерде айлық көп болғандықтан ол жерде тұрақтылық қатты. Сондықтан мысалы 1000 бала бітірсе, соның 900-ы мұнай маманды болып келеді. Ол және әрине еш жерге де бізге біздің қойып отырған талаптарға орналастыру өте қиын болады. Сондықтан мен ойлаймын, қазір жалпы құрылыс мамандығы өте былай қарағанда біз өз өңірімізден қараймыз, дұрыс смета жасайтын, дұрыс жоба жасайтын, осындай мамандарға қатты назар аудару керек сияқты. Сосын енді екінші былай айтып кететін мамандық, біздерде мына теңіз портында енді қайықтардың бәрі санаулы, ал көп адамдар сол теңіз портына қарата ұмтылады, сол жаңағы моряқ қылуға ұмтылады. Былай қарағанда өзімізде енді осы жергілікті азамат болғасын көп жан жақтан адамдар келеді. Атымызда жаңа теңіз порты деген ат болғасын, сол жаңа балдарымыз моряк еді, соны орналастыру деп. Ол енді былай қарағанда қатты ондай сұранысы көп емес мамандықтардың бірі. Әмірбек Бекбасарұлы, телекөрерменіміз Құлсардан хабарласып тұр екен. Сауалын тыңдалық, сосын әңгімемізді сөйлейміз. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз өзіңізді. Я, да, мына сұрақ берейін деп сол едім ғой. Айта беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Құлсардан сау болдым ғой, Құлсарамызға. Сіздер мына осындай болған жерде мамандық бойынша. Алло. Тыңдап отырмыз, қаттырақ сөйлесеңіз. Бойынша сіздер жұмыс қаласыздар ма? Сол бойынша мамандық қаласыздар ма деп ұрмалады. Геодезис. Геодезис қой. Рахмет сауалыңызға. Жалпы геодезис деген мамандықта өте сұраныс көп мамандықтар. Қатты мамандық. Хабарласу керек енді, бұл басқа облыстың тұрғыны, ертең ана тұрақты бұл жерде уақытылы жұмыс жоқ. Сразу ескеру керек. Тұрақты егер қаладан қатынап жасайын жылам десе, келсін хабарлассын. Осы жерге тұрақты тұрғын болып жұмыс жасау. Ол жерде уақытылы жұмыс жоқ. Біздерде енді жұмыстардың бәрі 5 күндік. Соған байланысты соны есептеу, өзінің сол семья жағдайына қарап есептеу керек болатын шығар. Жалпы геодезист дейтін мамандықта өте керек маман. Жалпы басқа облыстардан келген мамандар болса, қабылдауға дайынсыздар? Қабылдап та жатыр. Кейбір жетіспейтін мамандықтар, мысалы құрылыс индустриялық комбинат дейміз ғой, ол жерде де жаңа технологияға байланысты көптеген құрал жабдықтар бар. Біздерде кезінде 90 жылға дейін үлкен өндіріс көзі болды. Осы қала сол үлкен құрылыспен сол домостроительный комбинат дейміз, сол тұрғын үй құрылыс комбинатыменен сол көптеген тәжірибелі мамандар болған. Олардың көбі енді кеткені бар, көбі былай қарағанда енді зейнет жасында. Сондықтан да қазір біз жан жақтан да біздер мысалы мына құрылыс комбинатына сол цех бастықтарына сол Шымкенттен мамандар талап етіп отырық. Бұл жерде ескере кету керек, қанша дегенмен жеке адамның қаражаты болғасын, жеке инвестор болғасын, ол шама келгенше жұмыстың жүру жағын, жұмысты дұрыс жасау жағын бағытын, маманға да қоятын талаптар сондай, айлық төлеп отырғасын. Бұл жерде жаңа бәке сәке ағайынның тумасы жиен еттеп, ондай кішкене қиындау болады жұмыстықа. Сондықтан басқа облыстардан да келіп мамандар жұмыс жасап жатыр біздерде. Сондықтан енді өзіңіз айтпақшы, жергілікті жастарымызды сіздерге қажетті мамандарға тарту керек дейсіз ғой. Бұл жөнінде қандай насихат жүргізіп жатыр деп ойлайсыз?
Мен ойлайм, жалпы бұл жерде бірлесіп сіздермен бірге сол осы қандай мамандықтар керек жөнінде болашақта соңғы алдымызға келіп отырған 3 жыл, 4 жыл, 5 жылды тек арнайы экономикалық аймақ емес, бүкіл облыс бойынша анализ жасап, сол қандай мамандықтар жетіспейтініне соған назар аударуымыз керек сияқты. Бұл жерде мысалы көбі мұнайшының айлығына қарап мұғалім болғысы келмейді. Әрине. Мұнайшының айлығына қарап дәрігер болғысы келмейді. Ал ол мамандықтарда былай қарағанда жергілікті ауылдарда көп жерде жетіспейді. Негізгі енді жұмыссыздық мәселесі де жастардың арасында ғой. Иә, негізінен жастардың арасында. Тағы бір телекөрерменіміз бар, байланыста тыңдалық. Қайырлы кеш, өзіңізді тыңдап отырмыз, тікелей байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына жұмыс жөнінде. Алло, саламатсыз ба? Иә, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мен мына жұмыс жөнінде, мен жолдасымда жұмыс жасамайды. Балам да жұмыс жасамайды. Жұмыс таба алмай отырмыз. Маңғыстау мұнай газ бүткіл жердің бәріне апарамыз, резюм тастаймыз. Ешкім ешқандай оның қарамайды. Бәрі де таныс арқылы. Қандай мамандығы бар? Бәрі мұнайды бітірген, нефтяной. Сонда түсінікті, рахмет. Жалпы енді бұл жерде негізгі мәселе де осы да болып тұр. Түсінікті, жаңа тұрақты мәселе осы бәрінен де туындап отыр ғой бір нәрседен. Негізінде балдарымыздың болашағын ойлағанда мамандық талап еткенде осыған қатты назар аударуымыз керек. Шама келсе сол балдар енді жас, жеңіл жағын, оңай жағын іздейді. Көбі юрист болғысы келеді, көбі прокурор болғысы келеді, былай айтқанда экономист болғысы келеді. Негізінен қазіргі таңда сол құрылыс мамандықтар көп жетпейді. Оны бүкіл осы құрылыспен айналысып жүрген азаматтармен көп кездесеміз. Біздің өзіміздің өңірімізде салып отырған құрылыс мекемелерінің бәрі айтатын сол, жан жақтан алып келеміз, бізде маман жоқ дейді. Енді болашақта мамандар дайындау үшін болмаса телекөрермендеріміз өзіңізге қандай мекенжайға барып хабарласуына болады? Енді негізінен бұл мәліметтердің бәрі жергілікті мына жұмыссыздық әкімшіліктің нелеріне берілген. Жұмыспен қамту жөнінде сол жерде берілген. Ал енді тиісті өзімізге келетін болса, біздер енді сол мына өндірістік зонада орналастық. Үшінші субаймақ. Үшінші субаймақтан сол жерге көрермендеріңізге ой тастадық деп ойлаймыз. Енді келіп атса, енді біз енді есіңіз ашып қойтыр, қолдан келсе көмегімізді аямаймыз. Сонымен біздің уақытымыз аяқталуға 2 минут уақытымыз бар екен, сондықтан да бүгінгі тақырыбымызды түйіндесек деп отырмыз. Арнайы экономикалық аймақтағы алып өндірістердің болашақтағы жоспары. Енді біздер қазір жоспарлаған жобаларымыздың бәрі сәт түсіп іске асып жатса, біздерде мәселе бұл жерге кездескенде біздер мына халық жұмыс сұрап соқпайтын шығар, біздер наоборот халықтың сол жұмысқа келіңдер деп сол насихаттап отыратын шығармыз деп есептеймін. Бұл шындық әңгіме және үмітіміз соған зорымыз. Әрине, бұл енді халықтың да көкейінде жүрген мәселе деп ойлаймыз. Сондықтан да барлық жұмыстарыңызға сәттіліктер тілейміз. Негізгі тапсырма жоғары технологиялық өндірістердің жасалу үшін инвесторларға қолай жағдайлардың қамтамасыз ету. Негізгі тапсырмаңыз. Ал енді командаңыз жалпы ойдың пайда болуынан бастап іске асырылуына дейін толық техникалық және әкімшілік алып жүруін қамтамасыз етуге дайын екенсіздер. Сондықтан да әр уақытта сәттілік тілейміз сіздерге. Рахмет. Студиямызға келіп өткізген ашық әңгімеңіз үшін көп-көп рахмет. Міне, қадірмен телекөрермендер, осымен ашық әңгімен кезекті санын аяқтаймыз. Сәрсенбінің кезінде кездескенше аман болыңыздар.